әр арыз шағымды жеке-жеке қарап, оң шешім қабылдауға тырысамын. Бүгін Нұр Отан партиясы жанындағы қоғамдық қабылдауға қатысқан Қазақстан Республикасы ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов осылай деді. Министр 30-дан астам қазақстандықтың мәселесін тыңдап, оларды шешу жолдарын ұсынды. Арыз шағымдардың көпшілігі тәртіп сақшыларының қызметіне қатысты болды. Султан Шәріп Сабырғали бала-шағасымен Қытайдан 2016 жылы көшіп келеді. Көші-қон заңына сай сотталмады деген бір бет қағаз болмаса, ол кезде азаматтық берілмейтін. Талапты орындап, талай түрлі анықтама келген. Сотталмаған қағаз әкелдейді ғой. Сосын ана өздерінің тұрған ауылдан алып береді, оны жарамайды деп қайтарып жібереді. Сосын аудандық полициядан алдырады, оны жарамайды деп қайтарады. Сосын облыстан алдырады, оны қайтарып жібереді. Сосын Үрімжіден алдырады. Оны да жарамайды деп қайтарып жібереді. Тек қана Бейжіңнен, Пекиннен әкелдіріп. Аралықта уақыт өтіп кетеді ғой. Министр Қасымов қандасымыздың қағаз басылықтың құрбаны болғанын біледі. Еліміздің бас полицей ақсақалға тығырықтан шығар жолды тауып беруге септесетін айтты. Мына кісін шығаруымыз керек. МИД или консульство шешім шығара алады. Қазір ақылдасамыз, олар шешмесе ештеңе шеше алмаймыз біз. Ақылдасамыз қазір. Енді ертең түстен кейін кімге басына барып, түске дейін мынаны шешеміз. Интерактивті тақта арқылы еліміздің бірқатар өңірінен азаматтар министрмен тікелей тілдесті. Қостанайлық Зәуреш Шыңғысованың үйіне төрт қаскүнем басып кіріп, көз алдында ұлын пышақтап өлтірген. Сол төртеудің біреуі ғана қамауға алыныпты. Административный сот болғанда бізге не істей аласың деген сияқты, маған көздерімен қарайды, төртеуі бірдей оңбағандар неме, өлтірдің деп біреуі ғана алып отыр. Ал қалғандарының машинада отырғандардың біреуін де шақырған жоқ сотқа. Министр бұл мәселе бойынша қалған күдіктілердің де жауапқа тартылатынын айтты. Нұр Отан партиясы ұйымдастырған қабылдауға 30-дан астам адам қатысып, ішкі істер министрінен жауап алды. Ал Султан Шәріп ақсақал кеудесінде үміт оты жанып, үйіне кетіп барады. Ғабит Бөкенбай, Сапар Ақын, Шәріпхан, ұлттық арна.